Ассалаума алейкум, қымбатты достар. Кеше Димаштың атасы Құдайберген Айтбаев атамыз дүниеден өтті. Ол біздің жүректерімізде мәңгі қалады. Мыңдаған мейірімді, әсерлі, шабыт беретін естеліктерде қалады. Құдайберген ата лайықты ғұмыр кешіп, жастық жағында аянбай ембек етіп, балалары мен немерелеріне үлгі болған. Ол ерен еңбегі үшін мемлекеттік наградасымен марапатталған. Достар, қайғы хабарды естігенде Димашты ойлап көзіме жас толды. Димаштың атасы иманы саламат, жаны жанатта болсын. Димаштың және оның туысқандардың қайғысына ортақпын. Дорогие друзья, вчера не стало дедушки Димаша Құдайбергена Айтбаева. Он останется навсегда в нашей памяти, в наших сердцах. Құдайберген ата прожил достойную жизнь, много трудился в молодости, был примером для своих детей и внуков. Был награжден государственной наградой за доблестный труд. Дирс, услышав эту печальную новость и подумав о Димаше, у меня в глазах стояли слезы. Ведь дедушка Димаша был добрый, приятный человек. Был героем не только для Димаша, а для всех нас. Очень сочувствую бабушке Мила. Очень тяжело потерять близкого человека, с которым прожил жизненный путь рука об руку. Глубоко соболезную и разделяю горечь утраты Димаша и его родных.